Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы қосылыс бөлшектері. Машина бөлшектерін мен тораптары бір-бірімен әртүрлі тәсілмен қолданылады. Қосу тәсілдерінің барлығын ажыралмайтын және ажыралатын қосылыстар деп екіге бөлуге болады. Ажыралатын қосылыстарға бұрандалы қосылыстар жатады. Яғни ажыралатын қосылыстар деп отырғанымыз бұрандалы қосылыстар, оларға болт, винт, шпилька, гайка және тағы басқа бекіту бөлшектерінің көмегімен қосылатын ажыралмалы қосылыстарды айтамыз. Ажыралмалы қосылыстар арқылы қосылатын бөлшектерді тез арада бөлшектеп, қайта бұзбай жинауға болады. Олар бір-бірімен бұрандалы бөлшектер, штифтер, шлицтер немесе шпонкалар арқылы қосылады. Бұрандалы сырық винт деп аталады, қалпақшалы винт болт деп аталады, гайка деп жүргеніміз бұрандалы тесігі бар қалпақшалы пішінде бөлшек. Екі жағы бұрандалы сырық шпилька деп аталады. Ал бұрандалының параметрі мен оның дәлдік шектерінің өлшемдері стандартталған. Бұрандалар профилі бойынша метрикалық, конусты, цилиндрлі, трубалық, конусты, трубалық, трапециялық, тіректі, шеңберлі, тік бұрышты болып бөлінеді. Бұрандалы қосылыстардың негізгі параметріне бұранданың сыртқы диаметрі, ішкі диаметрі және орташа диаметрі жатады. Орташа диаметрі деп отырғанымыз сыртқы және ішкі диаметрлер қосындысының жартысы болып табылады. Бұранданың профилі төмендегі параметрлермен сипатталады. Профиль бұрышы, бұранда профилінің бүйір жақтарын жалғастыруда пайда болатын толық үш бұрыштың биіктігі. Бұранданың көтерілу бұрышы, мұна өрнекпен анықталады, мұнда Z кіріс саны болып есептелінеді. Сонымен қатар пайдалы әсер коэффициенті төмендегі өрнекпен сипатталады. Бұрандалар майда және ірі қадамды болып бөлінеді. Негізінде бұранданы М әрпіменен белгілеу қабылданған. Метрикалық бұранда деген сипатты беріледі. Егер М көбейтірілген 2 десе, онда диаметрі бұранданың сыртқы диаметрі 16 мм, қадамы 2 мм екендігін көрсетеді. Ал майды 2 мм-ден кіші бұрандалар қадамы майдаға жатады. 1,5 майда қадамды бұранда болып табылады. Бұрандалы винттер қолдануы бойынша бекіту бұрандалары, қозғалыс немесе күш беретін жүрісті бұрандалар, бұрандалар бекіту бұрандаларына метрикалық дюймді бұрандалар жатады. Қозғалыс пен күшті беретін жүрісті бұрандалар винт гайка берілістерінде профилі тік бұрышты, трапециялы, тіректі болып келеді. Домкраттарда, престерде кеңінен қолданылады. Метрикалық бұранда үш бұрышты болып келеді. Дюймдік бұранда жобалау барысында қолдануына байланысты өте төмен кездеседі. Бұрандалар кескіштің көмегімен іске асырылады. Немесе өндірісте фрезерлік станоктардың көмегімен жасалынып отырылады. Материалдары практически қайда қолдануына байланысты әр түрлі беріктіктегі материалдарды есептейді. Бұранда орамын беріктікке есептеу іске асырылады. Яғни гайкалар үшін мұна өрнекпен, винттер үшін мұна өрнекпенен
жанама кернеу анықталып, оның беріктігі тексеріледі. Ал жаншылу ауданы мына өрнекпен сипатталады. Практически шпонканы қазақша кілтекті деп, шлицті ойма кілтекті деп, қосылыстар деп қабылданған, атау қабылданған. Олай болатын болса, бұл қосылыстар бір бөлшекпен екінші бөлшекті қосу және айналу моментін беру үшін қолданылады. Ондай бөлшектерге штиф, тісті дөңгелек, муфта және басқалар жатады. Соныменен тісті дөңгелектерді, штифтерді, муфталарды біліктерге орналастыру кезінде шпонка, шлиц қолданылады деп айтуға болады. Негізгі шпункалардың формасы сегментті, цилиндрлі, сына, тангенсалды және арнайы болып келеді. Мынау білікке тісті дөңгелекті орналастыру барысында мына кертпешекке не істеп қойылады? Шпонка кигізіліп қойылады. Сонымен қатар арнайы шпонкалардың түрлері және өлшемдері стандартталып қойылған. Әр түрлі формадағы шпонкалар үшін стандарт бөлік-бөлік болып келеді. Білік диаметрі шпонканың өлшемдері арқылы таңдалады. Шпонкалар ығысуға жанасу бетінің кернеуі бойынша төмендегі өрнекпен есептелінеді. Бұл жерде А жаншылу ауданы болып табылады. Сегментті шпонкалар мына өрнекпен сипатталады. Мына суреттерде шпонкалар мен бекіту тәсілдері қарастырылып отыр. Яғни есептеуді сына шпонканы қосылысты жаншылу бетінің кернеуі бойынша төмендегі өрнекпен есептелінсе, цилиндрлі шпонкалы қосылысты ығысу жанасу бетінің кернеуі бойынша төмендегі өрнекпен есептейді. Ал қиюға беріктік шарты жанама кернеумен есептелінеді. Шлицті қосылыстар деп көпшіктің ішкі бетіндегі тістерінің дәл сол пішіндес етіп жасалынған білік бетіндегі ойықтарына отырғызылатын қосылысты атайды. Шлицті қосылыстар көп шпонкалы қосылыс түрінде қарастыруға болады. Шлицті қосылыстардың шпонкалы қосылыстарға қарағанда негізгі артықшылығы шлицті қосылыс шпонкалы қосылыстардан берік, сондықтан ауыр жүк түсетін қосылыстарда қолданылады. Біліктерге отырғызылған бөліктер ось бойымен еркін қозғала алады. Ось бойымен бағытталған күштерді қабылдай алмауы оның негізгі кемшілігіне жатады. Сонымен негізгі кемшіліктер шлицті қосылыстар пішініне байланысты болып келеді. Шлицті қосылыстар тік бүйірлі үш бұрышты, суретте көрсетілген эвольвентті болып келеді. Тістер саны түзу бүйірлер үшін 6, 8, 10, 12 болса, эвольвенттер үшін 12, 16 және одан да көп, үш бұрыштылар үшін 24, 36 және одан да көп болып келеді. Мына суретке қарап, шлицті қосылыс білікке мынандай сияқты шлицтер жасалынса, кигізілетін дөңгелекке де осыған сәйкестендіріліп, ішкі бөлігіне де формадағы етіп жасайды. Олай болатын болса, бір-біріне кигізген кезде білік айналса, оған орналастырған дөңгелекте айналысып отырылады. Шлицті қосылыстардың беріктігін жаншылу бетінің жаншылуы бойынша есептелінеді. Штифті қосылыстар білікпен осьтерді
остерге айналу моменты үлкен болған бөлшектерді орналастыру үшін және орнықты орналастыру үшін қажет болып табылады. Қосылатын бөліктердің бір бөлігін бұрғылап, арнайы тесік жасап, тесікке цилиндрлі немесе конусты штифті кіргізу арқылы іске асырылады. Олай болатын болса, бір бөлікті екінші бөлікке немен кигізіп отырмыз, штифпен кигізіп отырмыз. Яғни төменгі жағын бұрандалармен бекітіп қою мүмкіншілігі бар. Штиф конструкциялары конусты, кеспелі, пружиналы, цилиндрлі, қималы цилиндрлі, конусты және тағы басқа болып келе береді. Штифті қосылыс тойтармалы қосылыстарға ұқсас, беріктігі қию мен ығысуға есептелінеді. Төмендегі беріктік шарттарын қанағаттандыруы қажет. Назарларыңызға рахмет. Келесі сабақта кездескенше.